Құрметті сіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабақты есеп және аудит мамандығының бірінші курс оқушысы Бегасын Айнара жүргізеді. Сабағымыздың тақырыбы Қазыбек би Келдібек ұлы. Сабақтың мақсаты: бүгінгі сабақта білетіндеріңіз Қазыбек Келдібек ұлының өмірі мен саяси істерге араласуы. Бүгінгі сабақта меңгеретіндеріңіз Қаз дауысты Қазыбек бидің аңыз әңгімелері. Жоспар: балалық шағы, ел ісіне араласуы, жеті жарғы заңдар жинағының шығуы, Қаз дауысты Қазыбек би туралы әңгімелер, өмірінің соңғы жылдарында, қорытынды. Балалық шағы. Қазыбек Келдібек ұлы қазақ халқының 17-18 ғасырлардағы ұлы үш биінің бірі, көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері. Орта жүз арғын тайпасының қаракесек руына кіретін Болат Қожа атасынан шыққан ол 1667 жылы Сыр бойында дүниеге келген. Қаз дауысты Қазыбектің оқыған жерлері, алған бірімі туралы нақты дерек жоқ. Бидің жастық шағы мен бүкіл саналы өмірі қазақ елінің өз ішінде рулық тайпалық алауыздықтар мен хандық билікке таластың неғұрлым өршіген, көрші мемлекеттердің көз тігуі жиілеп, жоңғар шапқыншылығы үдей түскен кезеңге тап келді. Ел ісіне араласуы. Әділдігі мен алғырлығы үшін Тәуке хан Қазыбекті орта жүздің бас биі еткен. Би әз Тәукенің тұсында хан кеңесінің белді мүшелерінің бірі болса, Сәмеке, Әбілмәмбет, Абылай ел билеген кезеңдерде де мемлекет басқару ісіне жиі араласып, ішкі, сыртқы саясатта ақыл кеңестер беріп отырған. Қазыбек мемлекет істерімен қатар руаралық, Сұлтандар арасындағы кикілжің тартыстарға да әділ билігін айтып отырған. Жеті жарғы. Тәуке хан Үйсін Төле, Алшын Әйтеке, Арғын Қазыбек билерге жаңа заң жобасын жеті жарғыны жасатып, Күлтөбенің басында бүкіл халық алдында қабылдатты. Сөйтіп ұлы үш бидің көмегімен ел ішінде әдет ғұрып нормалары, жер-су, қоныс иеліктерінің мөлшері, жесір дауы, ұрлық қарлыққа тыйым салу, ағайын туыс, ру арасындағы дау-дамайлар, сыртқы жаулардың шабуылдарына тойтарыс беру, ұрпақ тәрбиесі, тағы да басқа мәселелердің шешілу жүйесі жаңаша белгіленді. Ел аузындағы аңыз әңгімелерге қарағанда, ол Тәуке ханның белгілі би батырлар бастаған елшілігін елесіп, алғаш рет халмақ қонтайшысы Теван Рабданға барғанда 14 жаста екен. Қалашынан хан тамған қаһарлы халмақ ханның алдында қазақ билері жасқаншақтық танытып, күмілжіңкіреп қалған сәтте жасөспірім Қазбек «Дат тақсыр» деп жұлқынып алға шығады да «Біз қазақ мал баққан елміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзасына жылқының қылын таққан елміз. Дұшпан басынбаған елміз. Басымыздан сөз асырмаған елміз. Досымызды сақтай білген елміз. Дәм түзін ақтай білген елміз. Бірақ асқақтаған хан болса, хан ордасын таптай білген елміз. Атадан ұл туса, құл боламын деп тумайды. Анадан қыз туса, күң боламын деп тумайды. Ұл мен қызын жатқа құл мен көңетіп отыра алмайтын елміз. Сен темір болсаң, біз көміріміз. Еріткелі келгенбіз. Қазақ қалмақ баласын келткелі келгенбіз. Танымайтын жат елге танысқалы келгенбіз. Танысуға көнбесең, шабысқалы келгенбіз. Сен қабылан болсаң, мен арыстан алысқалы келгенбіз. Тұтқыр сары желіммен жабысқалы келгенбіз.
Бәтін берсең жөліңді айт, бермесең тұрысатын жеріңді айт. Жас баланың бұл сөздерінен бас алыспақ батырлықты да, ынтымаққа шақырған ізгілікті де аңғарған қалмақ қана әділдікке жығылып, өжеттігі мен шешендігіне риза болып, даусын қаздың даусында екен. Бұдан былай сенің есімің қаз дауысты Қазбек болсын деген екен. Соның арқасында елшілік жау қолындағы 90 тұтқынды шабылған мал, тоналған мүлігі мен шашау шығармай қайтарып алып, елге олжалы оралған екен. Қазбек бұдан кейінде жоңғарларға екі рет елшілікке барып, ел намысына дақ түсірмей, көздеген мақсатын орындап қайтты. Жоғалған тайға төрелік. Қазбектің шешен алғырлық, әділдік қасиеті 7 жасынан ақ көзге көріне бастап деседі бір аңызда. Ертеде ас беріліп, бәйге жарыс болып жатқанда, бір құлақ асқа жүздеген аттан озып келеді. Тойханада жүрген бір жігіт, мынау менің тай күнде жоғалтқан бәсірем деп, оның шылауына орала кетеді. Бәйгеге қосып тұрған адам, өзімнің құла биемнен туған атым деп, оған жеңістік бермейді. Осы арада дау жанжал туады. Көпшілік ол екеуін Келдібек биге жүріңдер деп ертіп апарады. Келдібек екі жағын сұрастыра келіп, не істерін білмей отырып қалады. Сонда әкесінің жанында отырған 7 жасар Қазбек екі даугерге қарап, «Қандай дәлелдерің бар? Айтып көріңдерші» дейді. Құлақ асқаны бәйгеге қосқан кісі, «Енесін бір көрсем, одан туған төлді дөп айталам. Тай күнде жоғалтқан бәсірем» деген жігіт, «Мал бағып өскен қазақпыз ғой. Енесін көріп төлін, төлін көріп енесін айнытпай табам». «Олай болса» дейді Қазбек бала, «Анау көгендеулі тұрған қозы лақтан екеуің екі қозы ағытып әкеліңдер». Екі жігіт жарайды деп көгеннен екі қозы жетектеп келеді. «Енді» дейді Қазбек, «екеуің өріске барып осы екі қозының енесін танып әкеліңдер». Екеуі өріске барып екі саулықты әкеледі. «Қозыны енесіне салыңдар» дейді бала. Ат қосқан жігіт қозысын енесіне салса, әлгі әкелген саулығы алмайды. Қозы да жеріп қашады. Ал тайында жоғалтқан бәсірем деген жігіт қозысын саулыққа салса, иіскелеп қозыны емізіп тұра қалады. Сонда Қазбек атқа елік етіп жүрген кісіге, «Ал ағайын, мына жігіттің мал тапқыштық қасиетіне күмәніңіз бар ма?» деп сұрайды. Ол төмен қарап үндемей қалады. Қазбек көпшілікке қарап, «Қане жұртшылық, бұған сіздер қалай қарайсыздар» дегенде айнала төңіректеп тұрғандар, «Бала дәл шешім айтты, атасына рахмет, бәйге құлатай күнінде жоғалтқан жігіттікі» десіп тарасыпты. Өмірінің соңғы жылдары. Би 18-ші ғасырдың 40-шы жылдарының басында Сыр бойынан арқаға қарай көшкен. Қазыбектен Бекболат, Қазымбет, Базаркелді, Барқы, Сырымбет есімді бес ұл, Маңқан деген бір қыз туған. Қазбек ұрпақтары ата-баба жолын қуып, сөз ұстаған парасатты әділ қазылар атанған. Қазбек би 1764 жылы Семіз бұғы тауының етегіндегі теректі қыстағында 97 жасында дүниеден өткен. Денесін баласы Бекболат Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне апарып жерлеп, басына құлпытас орнатқан. Қорытынды. Қазақ халқында билердің алар орны ерекше болған. Олардың әділдігі мен алғырлығы, батылдығы мен қайсарлығы бізге өнеге болуға тиіс. Билердің артында көп деген нақыл сөздері мен аңғыз әңгімелері қалған. Соларды оқу арқылы біз өзімізді дамытып, үлгі аламыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.